Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алланың нұры жаусын сіздерге. Менің видеомды қарап жүргендеріңге. Менің өзім бір жазылушыларым бар. Күніне бір 200-100 шақты жазылушыларым бар. Алла разы болсын. Соның ішінде мен құрдасым Түркістаннан. Абзал, саған Алла разы болсын. Нариман Қуанғалиев деген бар, Атыраудан. Ғасырбек деген бар. Кейбіреулеріңізді айтпай кетсем, ашуланбаңыздар. Алдағы видеода айтып кетемін. Сентинельский арал. Сентинельский аты да бір қиын. Индия жақта бұл арал тарихи арал. Сентинельский деп айта бермей-ақ қояйын, ары қарай арал деп айта берейін. Бұл арал тарихи арал. Кәдімгі тарихи дегенде тарихы әлі сақталған, әлі сол қалпыда өмір сүреді. Мысалы, Қазақстан СССР болды, бірақ сол СССР-дің ғимараттары қазір сырлап, ақтап, қазір заманауи қалаға айналды. Қазақстанның барлық қалалары. Ал бұл арал сол қалпы баяғы индейстер сияқты сол қалпы қалған. Үндістанның үкіметі ояққа баруға тыйым салған заңды ретінде. Жақында америкалық бір турист, яғни саяхатшы сонда да барып, тыңдамай заңға бағынбай сол аралға барған. Қорытындысы ол өліп қалды, оны өлтіріп тастады. Аралдың адамдары қонақтарды жақтырмайды, жақсы көрмейді. Киноларда көресіздер ғой. Бір племяға түсіп келсеңіз, сізді заложник ретінде алады. Ой, кешіріп қойыңыздаршы. Көп орысша сөздер көп қосып қоя беремін. Заложник дегенің, мысалы, қазақшасын мен білмеймін. Интернеттен де қарағым келмейді. Заложник деп айту ыңғайлы болып тұр маған. Бұл аралға көбісі келгісі келеді, саяхат жасағысы келеді. Бірақ та ол жақтың адамдары басқа жақтан келген адамдарды жақтырмайды. Бұл племядағы адамдар отқа бағынбайды. 60 мың жыл бұрын олар Африкадан келген. Мемлекет ол аралдың жанын заборымен қоршап тастаған. Сол аралдағы жануарлармен түрлі жеміс-жидектермен күн көреді. 2004 жылы ол аралда қайғылы жаңалық болады. Цунами келеді. Көптеген адамдар қайтыс болады. Шамамен 150 адам қалған. Сырттан келген адамдармен контактқа бармайды. Көбісі осы аралдан қайтыс болған. Барлығы да келгісі келеді көп саяхатшылар. Сонау 13 ғасырда Марко Поло саяхатшы айтып кеткен. Бұлар қонақты жақсы көрмейді деп. Индияның антропологы 84 жаста сонда да қарамастан барған племияға. Бірақ қызығы тірі болып қайтқан. Сонысы өте қызық болды. Оны көбісі бақытты адам ретінде көреді. Себебі мен өзім айтып кеткенмін. Ол аралдан тірі қайту мүмкін емес. Ол адамның аты Пандит. 1967 жылдан бері сол аралға келгісі келген. Пандит командасымен кокос, орехтар, тамақтар сыйлаған. Олар қатты қуанып қарсы алған. Бірақ та аралдың ішіне кіргізбеген, қайықпен қайтарып жіберген, қайтыңдар деп. Қуанышқа орай тірі қайтқан. Пандит енді аяғын аралға басып келе жатырғанда бірден пышақтарын көрсетті, тамағына тақатты. Әрине Пандит одан кейін түсінді, командасымен бірге үйлеріне қайтты. Пандит оларды жауыз адамдар қатарына санамайды. Олар кәдімгі өз үйлерін қорғап жатыр. Ал енді менің ойым, Үндістан мемлекеті өте дұрыс жасап жатыр. Ол аралға тиіспеген жөн, тарихы сақталған жөн. Тиіспеу керек, өздері өмір сүріп жатыр. Ешкімге қоғамға зиян келтіріп жатқан жоқ. Біз оларға барып келеміз. Ол деген, мысалы, біреудің біреуінің үйіне барып, исследует еткісі келеді ол. Не ол? Зерттегісі келеді. Менің үйіме келіп, бірдемен зерттеп отырса, әрине ол маған ұнамайды. Сол сияқты бұл жерде де оларды да түсінуге болады. Біліп жүремінге жазылады.